Жыл басынан бері Қызылордалық полицейлер Аяз құрсауында қалған 100-ден астам жолаушыны құтқарды. Жолда қалып қойған 30 шақты көліктің қозғалысын жалғастыруға көмек жасалды. Ал ақпан айының 8-нен 9-ына қараған түні жол патрульді полиция қызметкерлері Түркиядан жүк көлігімен жалғыз шыққан жүргізушіге көмек көрсетті. Темір тұлпар Жалағаш ауданы маңында бұзылған. Істен шыққан техниканы жөндейді деп әбден әбігерге түскен жүргізушіні жол сақшылары қауіпсіз жерге жеткізді. Polis arkadaşlara. Діттеген жерме жете алмай қатты қиналдым. Көлігім қатты суыққа шыдасып бермей жолда қалдым. Егер жол сақшыларына кезікпегенімде аязда үсіп кетер ме едім. Қызылордалық полицейлерге рахмет айтамын. Сапарымды жалғастыруыма барлық көмек жасалды. Түркияның автокөлігі, Қызылорда қаласына 100 км қашықтықта бұзылып қалған. Сол автокөлікті мынау осы Қызылорда қаласына жеткізіп отыр. Соляркілер қатып қалып отыр, жанар жағар майлары. Көп деген сулар қатқалып жатыр. Көмек көрсетіп, қызмет атқарып жатыр осы Шымкент-Самара тас жолында.